Eagles 91-ның адал жақтаушыларынан жасақталған ауқымды аудитория. 91-дің әр қадамын қал жібермейтін жанкерлер ұйымына тура 3 жыл толыпты. Ал кумирін көзден таса қылмайтын қыз жігіттердің мақсаты не? Серік Қазаязбаев анықтап көрді. Фандом кумирінің әр қадамын жіті қадағалап шығармашылығын бақылайтын табынушылар ұжымы. Бұл ұғымды корейлік поп музыканың жанкүйерлері белсенді түрде насихаттайды. Ал отандық тыңдармандарды таңсық термимен таныстырған 91 тобы атышулы бесіктің фанаттары өздерін Eagles, яғни қырандар деп атайды. Олар 91 мемберлерінің жаңалықтарын әлеуметтік желіде жариялап отырады. Мақсаттары бойзбендтің халық алдындағы мерейін өсіру. Тоқсан бірдің бұл бастамасы қазақ поп музыкасына бет бұрған өзге әріптестеріне де майдай жаққан сыңайлы. Мэдмендіктер, Ессіз толқындар фан-клубын құрса, мунлайттық музыканттардың талантына бас егендер, айкезбелер деп аталады. Бастысы әр атау үлкен мағынаға ие. Біздің фандомымыздың аты B.I.B., яғни бейбітшілік деген сөзді білдіреді. Себебі бізде көп деген бір оқыс оқиғалар болды. Бірақ та біз соған қарамастан бейбіт өмір таңдадық. Біздің фандомның атауы Power. Неге Power? Өйткені біз не тобымыз. Ал Power бізге күш қуат береді. Күнде біздің фандомымыз көбейіп жатыр. Сол бізге өте қуанышты және шабыт береді. Кью-поперлер арасында белең алған бұл үрдісті отандық эстраданың өзге өкілдері де іліп әкетті. Мәселен, Айдана Меденованың фандомы әнші Кеше тобының құрамында жүрген сәтте-ақ құрылған. Олардың өздерінің аттары бар. Айданатор деп аталады. Ол 5 жыл бұрын болған, бірақ енді мен жақында ғана айтып бастадым, өйткені қазір сондай бір мода болып кетті ғой. Ал Рензо тобының табынушылары Рензиктер, Кенталдың жанкүйерлері Кенталс фандомын құрса, Әлиуқаповтың әнін сүйіп тыңдайтындар Альянс атауын алған.